Сұлтан қаласында спорттық залдар ашылып жатыр. Бұл енді бокс орталығы және көркем гимнастикаға арналған орталық. Для нас это очень такое значимое событие, это очень современный, красивый, удобный центр бокса. Здесь все оборудование новое, три новых ринга, раздевалки, все соответствует стандартам, которые необходимы для того, чтобы полноценно заниматься. Бізге жаңадан зал ашылды. Бұл зал маған өте қатты ұнады. Іші кең әрі ыңғайлы бәрі. Мен қатысып жүрген 6 жылдың ішінде маған ең қатты ұнаған осы зал болды.